Қара да, хан да, төре де, тоқтаған сөзге көнеде. Өшпесін жұрттың жадынан, өткеннен қалған өнеге. Ерте заманда бір төре кедей адамға егін ектіріп, ақы төлемей өзі пайдаланып жүреді екен. Кедей адамға бала-шағасын асырау қиын болыпты. Келесі күзде егін жақсы шығып, кедей егінді төреге айтпай өзі жинап алыпты. Төре кедейді ұрып басын жарыпты. Таяқ жеген кедей Төле биге арыздана барыпты. Төле би қартайған уақыт екен. Және төренің жағдайын естіген болса керек, төрені шақыртып алып, таласқандарың қара жер, төрем болдың босқа тері. Егіншіңмен айтысып, қор боп қапсың қайран ер. Қор болмасты ойласаң, мүсәпірдің қақын бер деген соң әлгі төре ұялып, кедейдің ақысын беріп, риза қылыпты.